Қайырлы күн, құрметті көрермен. Бүгінгі біздің кезекті сауалнаманың тақырыбы түрлі интернет ойындары балаларымызды террорист болуға итермелемей ме? Жақында екінші сынып оқушысы оқытушысын өскенде кім боласын деген сұрағына террорист болам деп жауап берген екен. Оның себебін анықтағанда бала Стендов 2 деген ойынды ойнайтын болып шықты. Қазір осы жайында мектеп оқушыларынан бірге білетін боламыз. Қандай интернет ойындарын білесіз? Европа универсалис 4-ші. Fortnite. Stand-off 2 деген ойынды естіген бар ма? Бар, бірақ ойнап көрмеген. Не туралы жалпы, балалар не айтады ол туралы? Білмеймін. Әжер, бір сондай ойындар ойнаймын. Бір тока-бока деген болды. Stand-off 2 деген ойынды білесің ба? Жоқ. Ол туралы достарын айтпан ма? Жоқ. Қандай интернет ойындарын білесің? Ну, CSGO, Fortnite, Европа Universalis 4 болды осы. Ал жалпы Stand-off 2 деген ойын туралы естігенің бар ма? Иә, естідім. Бірақ ойнап көрген жоқпын. Ол не туралы жалпы? Ол там, ол жақта террористер мен спецназдар этот соғысады, сосын вроде команд, то есть, осы спецназдармен террористер соғысқан, если террористер бомбаны қойып, этот спецназдар, если жетіспесе, соны бомбаны жарылды тоқтат жетіспесе, террористер ұтады. Если жетсе, спецназдар ұтады. Осы ойынды ойнайтындар көп па сен аранда? Жоқ. Біреуді әлі көрген жоқпын арамында ойнағандарды. Мен андай машина ойындарды сондай осындай Brawl Stars деп сондайларды. Сен қандай ойындар ойнайсың? Brawl Stars, Free Fire. Stand-off 2 деген ойын туралы естігендерің бар ма? Иә. Қандай ойын жалпы? Несімен ұнайды ойын? Оны ойнаймын, бірақ бір рет ақ қайта ойнамай кеттім. Несімен ұнады саған? Не үшін ойнады? Деп бір рет тартып көргім атсам. Ой, не туралы жалпы білесің? Жоқ. GTA San Andreas. Так, да. CSGO есть. CSGO, я. Dota. Ну, сейчас подростки играют больше всех, там, CSGO, Fortnite, там, PUBG. Stand-off 2 деген ойынды естігендерің бар ма? Естідік. Ол Counter-Strike сияқты, бірақ ол на телефоне. Да, кімдермен, кімде, террористермен? Я часто за террористов играл, но я забросил эту игру. Смену отсаган, террорист. Там за калаш стрелял. А, ну сюда автомат джекса. АК-47 лет. За калаш? У меня там этот нож был вроде. За нож часто играл. Да. Амаган. Ну, мен стандов кішкене ойдал. Білмеймін, жа террорист жақсы место, появление там. Солай, карта жақсы солай. Сол жағымен ұнады, я саған? Иә. Stand-off деген Brawl Stars, CSGO. Stand-off деген ойынды не ұнайды саған? Неге ол ойынды ойнадың? Барлығы достарымызды жиналып, сол бірге ойнаймыз. Бірақ өзім бір өзім ойнамаймын, сол достарыммен кездескенде ғана бірге ойнаймыз. Сол ойын туралы айтып берші жалпы, ол қандай ойын? Ну, онда командамен ойнайсың, сонда атысып солай. Террористер мен спецназдар арасында да ойнайсың. Сен кім жақтасың? Спецназда болам, террорист. Ну, рандомно қой ол жақта. Кейде өзің таңдайсың. Жалпы ойын жастардың арасында, сен достарың арасында көп ойналады, иә? Иә. Білмеймін. Ойнамаймын ештеңе. Достарың қандай ойын ойнайды? Жалпы қандай ойын туралы жиі естисің? PUBG, Free Fire. Болды. Stand-off деген ойын туралы естігенің бар ма? Бар, бірақ бұрында не болған? Популярный. Қазір онша балалар ойнамайды. Несімен ол танымал болды? Компьютердегі Counter-Strike ойынынан. Сабақ кездерінде ойна ойнамаймыз. Ал достарының арасында жалпы естисің ба осындай ойын ойнап жатыр деген сияқты? Достарымыз. Қандай? Free Fire. Болды. Осы ғана ойнайды біздің сыныпта балалар. Ал басқалар... Stand-off 2 деген ойынды естігендер? Жоқ, бірінші рет естіп тұрмын. Мен вообще ойындарды ойнамаймын. Мен ойын ойнаймын, только соцсетиде отырамын. Ешқандай ойын ойнамайсың, иә? Ал жалпы достарының арасында қандай ойын жиі айтылады?
Free Fire, ұлдар көбінесе ойнайды, Brawl Stars сондай ойындар. А Stand of 2 деген ойынды естіген бар ма? Я естігем. Достарым ойнаған тоже. Сен өзің ойнамадың ойынды? Қызықпаймын ойынға.